Тағы бір елді азаматтық соғыстың от шарпы қалтыр. Біз өткен аптада Ливан туралы осылай дегенбіз. Ендігі кезек Иракқа келген сияқты. Ең жаман жорамалдар шындыққа айнала бастады. Сирия синдромы бүкіл аймақты қамтып келеді. Армысыздар, сіздермен бірге Елдар Бақпаев жаһанға шолуға қош келдіңіздер. Алдағы 10 минутта көретіндеріңіз. Сүнниттердің бас көтеруі ме, әлде тапсырыс берілген соғыс па? Ирактың батысы дін атын жамылған содырлардың бақылауында. Сириядан қауіпті химиялық заттардың бірінші бөлігі шығарылды. Құрама Штаттар арктикалық қатал ауырайының құрсауында қалды. Бұл Саддам Хусейн мен сүниттер билігінен кейінгі Ирак елдегі жағдай көп өзгере қоймаған. Бар айырмашылығы, қазір билікті шейттер өз қолына алған. Әскер, соттар, полиция мен арнайы әскери қызмет орындары солардың уысында. Ел демократияның бесігіне айнала алмады. Мұнайды сатудан түскен табыс бәріне бірдей беріліп жатқан жоқ. Билік шейттердің қолына топтасып жатыр. Сол баяғы репрессия мен қуғындау. Бұл жолы қырғынға ұшырап жатқандар сүниттер. Хусейн режимі құлаған кезден бастап олар шейттерге қарсы лаңкестік әрекеттер жасауын доғарған емес. Енді қанды текетірес жаңа деңгейге көтерілді. Иракта Аль-Каида содырларының қатысуымен кең ауқымды азаматтық соғыс тұтанғалы тұр. Толығырақ келесі сюжетте. Ирактың батысындағы Анбар провинциясында жыл бойы наразылық шаралары бірде-бір рет толастаған жоқ. Үкіметке қарсы шыққан ереуілшілер, премьер-министр Нури Аль-Маликиден бастаған шииттердің билік басына шоғырланып, үстем күшке айналғанына наразы. Сунниттердің бұл талаптарының әділ екенін шииттердің өздері де мойындайды. Тіпті олар шереуілге қатысып, шынайы қолдау да білдірді. Жағдай үкімет басшысы Рамади қаласындағы ереуілшілердің тіккен шатырларын бұзуға бұйрық бергеннен кейін ушыға түсті. Ал парламенттегі депутат сунниттер лагерді күшпен қудалап таратуға наразылық ретінде отставкаға кету шешімдерін жариялады. Біз жасауға міндетті нәрселерді жасадық. Осы зорлық зомбылықтың артында тұрған арандатушылар лагерін қуып шықтық. Олар астыртын ұйымдасып, ереуішлердің ұранын жамылып, Анбарда тәуелсіз мемлекет құруды көздеді. Қамауға алынғандардың бірі бізге егер біз үшін күн кешкенде, олар жаңа мемлекет құратындарын және таяу шығыстағы елдердің бірі оны мойындайтындығын айтты. Оппозиционер депутат Сунит Ахмед Аль-Альбаниді қамауға алу төзімнің соңғы шегі болды. Ол лаңкестікпен мемлекетке қарсы әрекет жасады деген күдікпен ұсталды. Фалуджада Аль-Альбанидің мыңдаған жақтасы ереуілге шықты. Шеттік билікке қарсы джихадқа шақырған жергілікті тайпалардың көсемдері де бас көтерді. Сонда билік провинцияны бүлікшілерден тазарту шарасын тоқтатып, полиция күштерін ол жерден шығаруға шешім қабылдады. Мұндай сәтті екі діни ағымның өкілдері арасындағы ашық қарулы қақтығысты күткендер қалт жібермеді. Рамади, Фалуджа және басқа елді мекендерден тәртіп сақшыларының кетуін қадағалап отырған содырлар бұл жерлерге лап қойды. Оның ішінде Аль-Каида мен сыбайлас Ирак және Левант Ислам мемлекет ұйымының жақтастары қаптап кетті. Құрама Штаттардың қатерлі қаупы орындалды. Америкалықтар Фалуджада Ирак әскері үшін қалдырған қару-жарақ содырлардың қолына түсті. Содырлар полиция учаскелерін басып алып, түрмелерде отырған қылмыскерлерді босатты. Бейбіт тұрғындардың үйлеріне баса көктеп кіріп алды. Алаңдарда ереуілдеткен адамдар мұндай болады деп мүлде күтпеген еді. Бірақ енді олар үйлерін содырлардан азат ету үшін қолдарына қару алды. Көп адамдар Рамада мен Фалуджадан кете бастады. Бұл шаһарлар қаңырап бос қалды. Әскер қаланың халық тұратын аудандарын атқылады. Снарядтар ешқандай лаңкестер жоқ аудандарға бейберекет түсіп жатты. Кәдімгі бейбіт тұрғындар зардап шекті. Мұндай жағдайда үйде қалуға болмайтын еді, сондықтан біз қашуға шешім қабылдадық. Енді ирактық шииттер үшін қасиетті Кербала қаласы сунниттер шоғырланған Анбар провинциясынан келген босқындарды қабылдап жатыр. Оларды осы қаладағы шииттік қажыларға арналған үйлерге орналастырылды. Мен Анбар тұрғындары үшін азық-түлік сатып алдым. Бұл қасиетті Кербаладан. Анбар мен Кербала арасында ешқандай айырмашылық жоқ. Біз бәріміз лаңкестікке, экстремизм мен қылмыскерлерге қарсымыз. Ирак әскері басып алынған қалаларды қайтаруға әрекет етуде, бірақ бұл оңай болмай шықты. Содырлар басынан бақай шағына дейін қаруланған, қатары күн санап көбейіп келеді. Бұл ирактықтардың соғысы. Біз осыдан бірнеше уақыт бұрын Ирактан кеткенде президент пен әлем осылай деп шешті. Енді ол жаққа оралмайтын да шығармыз, бірақ біз оларға көмектесетін боламыз. Енді ирактықтарда америкалық әскердің елден кеткеніне өкінетін салмақты сылтау табылды.
Ал бүкіл аймақ бойынша дінаралық қақтығыстардың себебіне айналған Сирияда бүлікшілер өзара қырық пышақ болуда. Енді олар бір-бірімен қырқысуда. Осындай қиын қыстау кезеңде химиялық қарудың бірінші бөлігі елден шығарылды. Кеме Латикия айлағынан халықаралық айдынға шықты. Онда Латикияға осы кемеге тиелетін химиялық улызаттардың кезекті бөлігі келгенше күтіп тұрады. Жүкті сол Сирия, Араб Республикасының сондай-ақ Дания, Норвегия, Қытай мен Ресей Федерациясының әскери теңіз күштерінің соғыс кемелері күзетуде. Даниялық кемедегі қауіпті жүк теңіз күзеті арқылы Италияға жеткізілді. Бұл жерде улы заттарды америкалық кемеге тиеп, сосын соның үстінде жояды. Химиялық қару Сириядан өткен жылдың аяғында әкетілуі керек еді, бірақ үкімет әскері мен оппозиция жасақтарының арасындағы соғыс пен қолайсыз ауа райына байланысты мұны мерзімінде іске асыру мүмкін болмады. Сонда да мамандардың айтуынша, барлық қару жоспарланғандай жаздың ортасына қарай жойылып үлгереді. Ал Ресей мен Ақштың сыртқы істер министрліктерінің өкілдері сириялық қақтығысты реттеудің халықаралық конференциясы Женевада 22 қаңтарда ашылатынын айтты. Онда Сирияның үкіметтік әскерінің әскери теңіз күштерінің бөлшектік бомбаларды қолдану фактілері талқыланатын болады. Олар мұнай және металл заттарымен бекітілген ыдыстардан тұрады. Осындай әуе соққыларының салдарынан Алеппо мен оның маңындағы жүздеген адам қаза тапты, дейді оппозиция. Бірақ Ресей мен Қытай Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінде Сирия билігін осы бомбалауға айыптайтын қарарды кезекті рет өткізбей тастады. Оның үстіне үкіметтік әскер содырларды баяу, бірақ сенімді түрде шекара жаққа тықсыртып келеді. Жақында Рейтер агенттігі бүлікшілермен асып жатқан әуесқой бейнежазбаны жария етті. Бұл ерікті Сирия әскері мен Аль-Каиданың сыбайласы Ирак пен Ливан ислам мемлекет ұйымының өкілдері арасындағы қырғын. Ерікті Сирия әскері мен басқа да бүлікші топтар жақында ислам майданы деген жаңа үлкен коалицияға бірікті. Бүлікшілер Аль-Каидашы содырлардан кезекті ғимаратты тартып алдық деп мәлімдеуде. Қазір ислам майданы екі бағытта соғысуға мәжбүр. Үкіметтік әскермен және Ирак пен шекара бойындағы Аль-Каидашыл топтармен қырқысуда. Бұл аудандарда мемлекеттік шекара деген ұғым жойылды. Ирак пен Левант ислам мемлекет ұйымының отрядтары Сирия аумағында да Ирак жерінде де соғысып жатыр. Атауы айтып тұрғандай, бұл ұйым жерорта теңізінің тұтас шығыс бөлігінде өз мемлекетін құруды көздейді. Дәл осы жерлер бір кезде Левант деп аталған болатын. Біріккен Ұлттар Ұйымы Сириядағы соғыста өлгендердің санағын жүргізу туралы әдетінен жаңылды. Бірақ олар қаза тапқандар саны 100 мыңнан асты дегенді сеніммен айтуда. Мұндай мәлімдемені дүниежүзілік ұйымның бас хатшысы Пан Ги Мун осы жылдағы алғашқы баспасөз мәслихатында жасады. Оның айтуынша, Біріккен Ұлттар Ұйымы сириялық қақтығыстан мерт болғандардың саны туралы мәліметтерді жаңартуды жоспарлап отыр. Әзірге бұған сенімді ақпарат көздеріне қол жеткізе алмау кедергі келтіруде. Біріккен Ұлттар Ұйымы аймақты қамтыған қақтығыстармен және асқан қатыгездік үлкен жиілікпен күрделі жағдайдағы апаттармен бетпе-бет келіп отыр. Сирия, оңтүстік Судан мен Орталық Африка Республикасындағы ахуал күннен күнге ушығып барады. Миллиондаған адамдарды азаптаған мұндай қасіреттерді айналып өтуге де болар еді. Мені бәрінен де діни дұшпандықтың таралуы мен қақтығыстардың аймақты тұтастай қамтуы көп алаңдатып отыр. Бұл даму үрдісіне қауіп төндіреді. Алдағы толқынға ауыр тимек. Тель-Авивте Израильдің экс-премьері Ариэль Шарон 86 жасқа қараған шағында қайтыс болды. Ол 8 жыл бойы ес-түссіз жатты. Соңғы бірнеше күн бұрын оның өмірлік маңызы бар мүшелері жұмыс істеуден қалды. Ариэль Шарон Израиль саясатының қаршығасына баланды. Ол Израиль тарихындағы барлық соғысқа қатысты. Бірақ 2005 жылы ол таяу шығыстағы жағдайды реттеуде шоу бетбұрыш жасап, елдің бәрін таңғалдырды. Шарон еврей азаматтарының Газа секторынан көшетінін жария етті. Сосын ол Ликуд оң блоктан шығып, өзінің центристік Кадима партиясын құрды. Ирак, Ливан мен Мысыр аймақтағы зорлық-зомбылық әрекеттерінің ошағына айналды. Сарапшылар билікті күш пен құлатқан елдерде кері төңкеріс болуы мүмкіндігін айтуда. Біздің бағдарлама тақтан құлатылған 31 билеушінің ел атты бағдарламалар топтамасын дайындап жатыр. Жіберіп алмаңыздар, жақында эфирге шығады. Осы аптада солтүстік Америка арктикалық ауа райының құрсауында қалды. Сынап бағанасы ақштың барлық штатында минуске кетті. Америкадағы Сібір қысы туралы келесі сюжетте. Алда айтпаса да түсінікті айдары. Ал мен сіздермен қоштасамын. Келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.